Сәлеметсіздер ме? Шығыс Қазақстан гуманитарлық колледжінің дене тәрбиесі және оқыту әдістемесі пәнінің оқытушысы Мұратова Әсем Мұратқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы таңғы жаттығулар. Сабақтың мақсаты білім алушыларда мектеп жасына дейінгі балалардың таңғы жаттығуы туралы түсінік қалыптастыру. Әр жас ерекшелік топтарындағы таңертең жаттығулардың ерекшеліктері өз тәжірибелерінде қолдана білулерін дағдыландыру. Сабақтың жоспары. Таңертеңгілік жаттығудың мазмұны мен құрылым жоспары. Таңертеңгілік жаттығуды өткізу тәртібі. Әр жас топтарында жүргізілу әдістемесі. Таңертеңгілік жаттығу балаларды сауықтыру мен тәрбиелеудегі бағалы құрал болып табылады. Таңертеңгілік жаттығу мен жүйелі айналысушыларда ұйқышылдық жоғалады, сергектік сезім пайда болады, еңбек қабілеттілік артады. Оянғаннан кейін жаттығу жасауға кірісу белгілі бір ерекше күшін талап етеді. Тұрақтылықты қалыптастырады, балаларды тәртіптендіреді. Таңертең жаттығу арнайы бір уақытта таңғы асқа дейін жүргізіледі. Ал ата-аналар сол жаттығуды жасау үшін кешіктірмей балабақша алып келу абзал. Жаттығу балабақша тәрбиешісі немесе дене шынықтыру жетекшісі жүргізеді. Ал жаттығу жасамас бұрын жаттығудың алдында бөлмелерді міндетті түрде желдетіп алуымыз қажет. Таңертеңгілік жаттығуды жүргізуде мынандай міндеттер алдына қойылады. Бала ағзасын ояту. Оны әрекетшіл қалыпқа келтіру, жан жақтылыққа, ағзаның жүрек, тыныс және де басқа функциялардың қызметін белсенділеу. Ішкі ағза мен сезім мүшелерінің жұмысын стимулдау. Тұлғаның дұрыс, жүрістің жақсы қалыптасуына ықпал ету, майтабандылықтың алдын алу. Таңертеңгілік жаттығудың мазмұны мен құрылымына келетін болсақ, ол үш бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімде жаттығулар белгілі бір тәртіппен орналастырылады. Таңғы жаттығу шамалы жүруден және жеңіл жүгіруден басталады. Содан кейін барып, балалар жалпы жетілдіруші жаттығуларды орындау үшін сапқа тұрады. Екінші бөлімде жалпы жетілдіруші жаттығулар кешені үшін мынадай ретпен іріктелінеді. Қол мен иықтың белдеудің бұлшық еттеріне арналған жаттығу, одан кейінгі негізінен тұлға мен аяқтың бұлшық еттерін қатайтатын жаттығулар, бұл таңғы жаттығудың бастапқы кезінде негізінен түрленіп тұрып орындалады. Негізгі қалыптағыдан басқа жаттығулар балаларға тік тұратын жаттығуларды орындағаннан кейін беріледі. Үшінші бөлімде жалпы жетілдіруші жаттығулардан кейін бір қалыпта ақырын жүгіріс немесе бір орында секектеу орындалады. Белгілі бір тәртіппен іріктелінген дене жаттығулардың үйлесуі кешен деп аталады. Бір кешен екі апта бойына қайталанады. Енді келесі қарастыратынымыз ол таңертең жаттығудың әдістемелік негіздемесі. Жалпы әдістемелік негіздемені біз 6 түрін қарастырып өтсек, жалпы біріншіден таңертеңгі жаттығудың мазмұнына әдеттегіше алдын ала ұйымдастырған оқу қызметтерінде балаларға үйретілген жаттығулар немесе ұзақ уақыт үйретуді талап етпейтін жеңіл жаттығулар енгізіледі. Екіншіден, қозғалыстың анықтығына, дәлдігіне олардың жеткілікті қарқынын ескеру. Үшіншіден, кешен ішіндегі жаттығулардың екпінін және қайталаулардың санын көбейтуге де болады. Төртіншіден, балалардың тұлғасын қалыптастыруға және деңгейін қатайтуға арналған жаттығулардың міндетті түрде енгізу қажет. Бесіншіден, таңертең жаттығулар кезінде жасалынатын қимыл мен тыныс алудың дәл үйлесуін қадағалау маңызды. Алтыншыдан, жаттығу тым қарапайым болса, тәрбиешінің қалауына қарай өзге бір тектес пішіндерімен алмастырылуы немесе бастапқы қалыптардың есебінен күрделендірілуі мүмкін. Таңертеңгі жаттығудың жас ерекшелігіне қарай жүргізілу ұзақтығы берілген. Кіші топтарда 5-6 минут жүргізіледі, ортаңғы топта 6-8 минутқа жүргізілсе, ал ересек тобында 8-10 минут жүргізіледі. Келесі қарастыратынымыз әр жас топтарында жүргізілетін таңертеңгілік жаттығудың жүргізілу әдістемесі. Біріншіден, кіші топтарға тоқталсақ. Кіші топтарда жаттығуларды өткізген кезде нақтылы тапсырмалар мен қимылдарға еліктеуде ұсақ заттар мен ойыншықтарды пайдаланған өте тиімді.
Жаттығуларды орындау кезінде гимнастикалық орындықтың рейкасынан ұзын таяқтан ұстап орындау ұсынылады. Және де бұл жаттығуларды жасау кезінде міндетті түрде балаларға таныс заттарды пайдаланамыз. Және осы ұзын таяқшалардан басқа кіші топта түрлі түсті жалаушылар қолданылады. Бірақ жалаушылардың түстері міндетті түрде сары, жасыл, көк түсті болу керек. Бір жаттығу кезінде бір түсті жалаушаны қолданамыз. Әр түрлі болса, балалар салыстырып кетеді. Ал қызыл түсті жалаушаларды тек мереке күндері ғана қолданамыз. Жалаушалардан басқа жалпы шынықтыратын жаттығуларды балалар сылдырмақ, кішкене құрсау, ойыншық, кубиктарды қолданылады екен. Сол заттар жаттығу жасамас бұрын, күні бұрын орналастыруы да мүмкін. Ал жаттығулардың ұзақтығы 3-ден 5 ретке дейін қайталанады. Келесі бейне сюжетке назар аударсаңыздар. Көріп отырғандарыңыздай, күш топта балалардың орындары алдын ала белгіленген және де міндетті түрде таңғы жаттығу мазмұнды сюжетті болуы шарт. Келесі ортаңғы топтың таңертеңгі жаттығуын қарастырсақ. Ортаңғы топта көбірек қимылдап, азырақ тұратындай етіп ұйымдастыру керек. Жаттығуды түсіндіруде қысқалығы мен айқындылық болу шарт. Балалар өз беттерімен жасауға тырысып, көмектен бас тартады, бірақ олар әлде тәрбиешінің үнемі көтермелеуі мен қолдауын қажет етеді. Жаттығу кезінде қиындық туындаса, баланың денесінің бір жеріне сүйемелдеп, өз қолының қимылы мен оның қимылына ілесіп отыру. Балаларда тапсырманы әдемі дұрыс орындауға деген ынта ықылас қалыптасады. Тәрбиешінің түсіндіруі көрсетуімен ұштасып отыруы керек. Келесі бейне сюжетке назар аударайық. Начинаем. Келесі ортаңғы топтың таңертеңгі жаттығуын қарастырсақ. Ортаңғы топта көбірек қимылдап, азырақ тұратындай етіп ұйымдастыру керек. Жаттығуды түсіндіруде қысқалығы мен айқындылық болу шарт. Жәнегі бейне сюжеттен көргендеріңіздей, ортаңғы топта нақтылы нұсқаулық беріледі, және де жаттығулар затпен және затсыз орындалады. Келесі қарастыратымыз ересектер тобындағы таңертеңгілік жаттығу. Жалпы ересектер тобында негізіне дененің жекелеген бөліктерінің қарапайым қимыл дағдылары, олар бүгілу, айналу, бұрылу, еңкею, тағда басқа түрлерін ғайтылады. Үйрену және бастапқы қайтылау кезінде бір жаттығудың өзі неғұрлым баяу, ал кейін тездетіп жасауға болады. Шалқалап жатқан қалпынан тік көтерілген аяғын еденге түсіру сияқты жаттығулар баяу қарқынмен орындау қиынға түсетіндігін ескерген жөн. Санау процесінде тәрбиеші оқыс, жылдамырақ немесе неғұрлым жаймен орындауға тиісті қимыл сәттерін дауыс ырғағымен айқындырақ етіп айтады. Балалар жаттығуларын тәрбиешінің көрсетуімен ғана емес, сондай-ақ түсіндіру негізінде де орындайды. Жылдың екінші жартысында кеудені бұру, еңкею, жүрлеп отыру үшін бастапқы қалыпта тұрып, табанды сәл алшақтатып, қатар қоюмен бірге негізгі тік тұру әдісі қолданылады. Өкшелер бірге, аяқтың ұшы алшақ, иық сәл кейін, бас тура, қол төмен.
отыру, жату, тіземен тұру және тағда басқа қалыптары кеңінен қолданылады. Ересектер тобында балаларды саппен жүруде үш қатарға бөліну ұсынылады. Келесі бейне сюжетке назар аударсаңыздар. Просто, просто мы маленькие звезды. Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Все знают движения, снимаем напряжение. Бейнесюжеттен өздеріңіз көріп отырғандай, күнделікті дәстүрлі таңғы жаттығулармен қатар ересек топта дәстүрден тыс таңғы жаттығулардың түрлері қолданылады. Соның бірі, және өздеріңіз көріп отырғандай, степ аэробика. Осындай дәстүрден тыс әдіс-тәсілдерді қолдану қазір тиімді болып табылады. Сендерге келесі ересек тобындағы таңғы жаттығуды ұйымдастырудың үлгі жоспарын ұсынып отырмын. Алдарыңызда көріп отырсаңыздар, бұл жерде ең ескеретін жағдаят міндетті түрде бастапқы қалып және орындалуы жазылуы шарт. Балалар жаттығу жасаған кезде дұрыс тыныс алуы қажет. Және ата-аналарға дәстүрден тыс әдіс-тәсілдерді ұсынуларыңа болады. Яғни бұл осындай дәстүрден тыс әдіс-тәсілдерді ата-аналар үй жағдайында балалармен ойын түрінде жүргізілсе, және балалардың тыныс алуын ретке келтіруге болады. Сонымен қорытындылай келе, таңертеңгілік жаттығу балалардың ақыл-ой, адамгершілік, еңбек және эстетикалық жағынан тәрбиелеу жұмысын жүзеге асыруға, олардың сергек, шат көңілді және күні бойы белсенді болуларына ықпал етеді. Таңертеңгі жаттығу балаларды сауықтыру мен тәрбиелеудегі бағалы құрал болып табылады. Құрметті білім алушылар, енді сіздерге мынандай үй тапсырмасы беріледі. Біріншіден, кіші топтарға арналған таңертеңгі жаттығудың бейне сюжетін жаса. Екіншіден, ортаңғы топқа арналған жаттығу үлгісін әдістеме бойынша аяқта. Алдарыңда таблица берілген, сол таблицаның сұрақ белгісі бар жерді әдістемелік тұрғыдан толықтырып аяқтаймыз. Назарларыңа рахмет, сабағымыз аяқталды.